Популяр социаль шелтерде 11 мыңнен артық кишіні бірләштірген татар ата-аналары түркімі Татарстан жетекшілігіне ашық хат білен мүрежағат етті. Хатта авторлар татар мәғарифі келешегі үшін біршіліп, аны үстіру мақсатынан түгел тәлеплер қойдылар. Эфирда тойының ұқта ұстап шыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қарашығызны сіз түймел аршыда жеткер аласыз. Яшілге басып келіш өгізіні, қызылға басып келіш мәуігізіні. Оқ, нейтралитет білгісі. Міне, әлігі түркімнің, шошы татар атаналар түркімнің активисті Айсұлу ханым бүгін біздің студиямызда. Еңілік бірінші сұрауында сізге бересі келе, міне, шошы хатының асылы неден ғибарет? Міне, нәрсе, нешені не қазір бұны язырға болдығыз, олданырақ түгіл әйтек, хәм сіздің сұңғы хистығылар. Хатының асылы біздің 4 ай бойына барған белгісізліктен сұң. Енді ярай ноябр айында прокуратура текшірулер болды, татар тілін енді иқтиярыға қалдырдылар, бізден жидылар ғаризалар. Лекен бұ ғаризалар білен ұқыты бүт ұқы елінің ақырына қадергіне, майай жете ұқы бүтешек, сентябрда біздің шушуқ, Вәзғайет башыланашақ, шушу қәл башыланашақ, туған тіліні біз нешек етіп ұқияшақ біз, татар тілі біздің мектеплерден енді нешек қолашақ, өзі біздің таушыбызны іштірге, өзі біздің фикірлері бізні білдірерге, әмді келіп республика жетекшісін әзірек ұйланырға, шақырырға енді бұқатының мақсаты, шындырақ мақсатлар білен язылған еді. Біз дәшмей қола алмаймыз. Әр кіші айрым-айрым-айрым түркім есімінен де айрым да хатлар кетті бізнің алар. Хәм аларының қайсы бірсіне жауаплар да келді. Әйтек, мәселен, дәулет советынан келген хатларының бірсінде, бүтінісі де яқшы ішіліне, мұна шуны қарай біз, мұна қарай біз. Мұна шуында әтпескілер біліңіне бізге жауап берелер. Әбі ашық хатынды жәмәғатшілікіні де көтеріп жіберу үшін, аларының хүкіміне де тапшыру үшін, жетекшілікке біз мұна шуында ішілер ішілі бізді бейтіп көрсету үшін язылған хат бұ. Әгер біз мұна почта арқылығына жіберсек, аңа бір нейінде де, шуында бір нейінде матурғана жауап келген болыр еді. Сіз бұршылмағыз бүтінісі де яқшы деген. Бұршығаны тағын шол нәрсе, мұна шақты уақыт өтті, ярты елға яқын уақыт өтті. Әкен рәсми хакимет тарафынан шушыын әлісті әшіннан да проблеманы жидді дәрежеге көтеріп, хакимет дәрежесінде, дәулет дәрежесінде яқын келіп, ішіту, аңлату, нендер реал адымлар ясау әліге көрінмей. Әлбетті, жемағатшылықны менің шақсан өзімді де нақ мұна мәселенің шушыяғыда нақ бұршай. Келешекті нәрсе болар белгісізлік. Біз әлбетті ашанып қала біз. Бірінде белгісіздік те жоқ. Әр нәрсе белгілі, татар мектеплерін бітіру, татар тілі әдебиетін оқытуны тоқтату, мұнда бүтін нәрсе ашық. Мұнда біздің жетекшіліктен бір нәрсе тұрмайды. Қайла бай, дегіз біз башынан ұқшынды пессимистик рухта башыламайға әлі. Шынки үміт бар, нешін әлі ол бітірге тиеш. Міне, мұнда конкрет олты тәләп қойылған, олтығына тәләп бір яқтан қараған. Дәлені не қадар көп тәтігі шылай бет. Бұш сілеші болмасы үшін біз мұна әр бір тәләплеріне әйдегіз әлі көрсетіп, яңғыратып шығық. Нәхай режиссері біз шылай көрсетті. Мәғариф білән етерге құқықы үйоқ. Ол 2007 жылдан енді бітірілді. Татарстан мәктеп программалары ішләмей. Сізде тұғыны сізақ ұнда. Татарстан мәктеп дәрістікләрі ішләмей. Татарстан мәктеплерге ұқыту планларын, ұқыту программаларын тәқдім етелмей. Біттінісі Мәскәу мәғариф министрлігі аша, әм Мәскәу хүкіметі аша ішләнілі. Бәлкі оларға да барып жетір алашылай. Лекен шулық вақытта мәғариф тұрындағы законда язылған, ұқыту программаларын әрбір мәктеп өзі расылай білген. Бізге Мәскеу ұқас болырға тиеш түгіл, әрбір мәктеп администрациясы өзі қабыл етеді. Әлбетте, аңа президент та ұқас түгіл, аңа дәулет советі да ұқас түгіл, мәғариф министрлігі да ұқас түгіл. Мәғариф министрлігі мәктеплерінің ұқыту программаларын текшірелмей, оланың нек мұндай программа сайладығыз деп, ұқыту сағатларын текшірелмей, законда шондай 13-ші маддеде, 10-ші пунктында бар, анда язылған Россия хүкіметі де, Татарстан хүкіметі де, республикаларының хүкіметлері де, әм муниципал идәрі әйті орғынларда мәктеплерінің ұқыту планларын, әм календар планларын өзгерте алмай деп язылған. Анда кәғіз түзейінде біз көрдік бейді, прокуратура мәктеплерге неше кіріп текшіріп береді, әғыл өзі законларын сақырға тиеш. Әркәлі әфенді, әйдегіз әлі біз мұна бір ұрында таптанып тұрмасы үшін конкретті әлі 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 әл
Эйдегіз әлі, ненде тәләплерсің бұл? Мені бірінші тәләпке әйленіп қайтып. Бірінші тәләпте Татарстанның әр районында сифатлы білім беретірген заманша жиһазландырылған татар мәктәбі һәм балалар бақшасы болырға тиеш. Ол қағазда ғана түгел, шын барлықта да татар тілінде білім тәрбие тәқдим итерге күшлі педагогик коллектив топларға тиеш. Бұл балалар бақшалары мәктәплерін үстіру үшін айрым программа болдырылырға тиеш. Міне, бір яқтан қарағанда шундай бұл Узынан-узы белгілі факт кебік бетінді, мене, Ленизов ханым, нәрсе құмашаулы әлігі тәләплерінің нәрші бірінші тәләпті тұрмыш қашыға болтынды? Бірінші тәләп бойынша, мұнда бет сөз татар тілі турындағына сөз бармай. Биология, химия, география, тарих, жәмғиет білімі фәннәрінде татар баласы татар тілінде алырға дейір. Татар тілінде білімні алған вақытта бала көп қырлы білім алала. Һәр нәрсәнең түбенә тирән төшенә ала. Шулай булганда ул фәнне институтларда, югары уку йортларында дип әйтик, ул белемен дәвам итә ала. Аңлый ала ул. Менә монда гел тиешле, тиешле язылган. Бу тиеш дигән сүзне без 80-нче еллар уртасыннан бирле әйтәбез бит инде. Менә бу районнарда, район үзәкләрендә татар мәктәпләре ачу Турында күпме сүзләр булды. Әле ул вакытта мөмкинлек бар иде. Бөтенләй бер кем сиңа комашау итмей, ләкин менә безнең хәзер татар әһелләре булып йөрүче район башлыклары булган вакытта үз районнарында татар мәктәпләре оештыра алмадылар, төзә алмадылар. Татар мәктәпләре ашу түгел, төзә алмадылар, төзәргә теләмәделәр. Біздің татар, бүгінгі бірінші сәйтін өзіміздің халқымыздан өзірегі. Қазір қаманда тарихқа, артқа бұрылып қарай башласақ, олға барып болмай. Біз бұны нере үшілі тұрмыш қашырға тиеш біз. Нере қаным, мені қытыбар деген сіз. Біз әлігі пунктларыны біріншісінде, алтыншысында ұқып шығыр біз. Лекен мен ауқалғанда, біз қаманда сәбеп білен ішіте біз. Аның дүрсірігі нәтиже білен ішіте біз. Аның башы, сәбебі нәрсе де, бүнгі күнде татар отанасы шынды қалға құйылған ки, ол өзінің баласын татар мәктәбіне берірге, татар тілінде ұқытырға тілемей. Міне біз жәмәғат тояну нұқтасында басып тұрабыз. Тояну нұқтасы болғаш, әр нәрсенің тояну нұқтасы болырға дейш. Әйбірнің де, ой фикірнің де, балаларының да, ата-аналарының да. Хамалар бір неше болырға дейш, олай бір? Ата-аналар өзләрі өз баласына вата жемірі русша дәріс берірге, русша ярата екен ұланы, мұнда білім турында ұжы сөз бар мейінді. Шуның үшін ата-аналар біле үшілеу керек мұнда. Ата-аналар біле үшілеу дегенде нәрсен күзет тұтасың сіз? Міне бұл бірдем дәулет имтиханы русша ғына бере керек. Ол баласының имтихан беріп, қайды ұқы үртіна күрігін, нендедір юл алуын, келесікті өзірі орын алуын тілей. Дүттен білім берілсе, бала бірдем дәулет имтиханында русша бере ала. Әмі негіз білімінің негізі бік нұқ төплі болырға дейір. Йоқ, төплі негізінің мітайланың төбі кішінің сәләтінде. Бүтін кішінің аңды зұр тілесен әрсені жіміріп чығатырған сәләті йоқ, ол тілесен енді саламға тұтынып чығарға ойлы. Әбу вақытта саламны Россия рус тілі білен бірі енді. Рус тілінде берсең, біз сіңа аттестат береміз. Рус тілінде бермесең, аттестат бермейміз. Аның негізі Россияның мәғариф турында законына салынға. 14-ші маддеде язылған, Россия тіп білімдігіне рус тілінде беруіні гарантии бере деген. Тіп білім, 9-ші класқа парагіне. Россия Федерациясының конституциясын бұза. Ол Россияның конституциясын бұза. Ең башта шул закон білен керешерге керек. Бізде орта білім беру мәжбүрі законда язылған. Орта білім мәжбүрі атанларының бұрычы. Россия туған тілде. Тіп білімдігіне гарантиялы. Біз мәжбүрі рәуіште, 10-11-де балаларымызды русша ұқытырға тиеш. Әм шуның негізінде емгақлау имтиханлар рус тіліндегіне келіп чыға. Біз бетін емгақлау имтиханларының рус тілінде беру біленгіне сұтлаштық. Ата-аналар сұтлашты. Югары сұтқа қадар барып жеттілер. Югары сұт қаршы келді. Негізі итіп шул законны көрсетті. Россия бет сізге гарантия бере. Тіп білімдігіне туған тілді. Оның бірде сіз русша оқырға тиеш. Социал жүлдерлерді мені ФОГОС федерал стандартларының проекті шықты бит. Анда ғоумен, мектеплерде ғоумен рус болмаған тілдер күзе тұтылмай. Анда 12-де екінші пункт бар, мені яңа ішлен атырған ФОГОСта. Анда язылған әйі проекті. Анда язылған родные языки деген.
һәм сызык куйылган, шуның белән янәшәдә государственный языки Российской Республики Российской Федерации бирелгән. Без әйдәгез анда күчмик, ул айрым мәсьәлә. Чөнки бу бу мәсьәләгә кагылмый, чөнки ул башлангыч класслар өчен генә әле. Әйе, менә хәзер безнең шулай режиссер без экраннарда күрсәтер. Бердән дәүләт имтиханнарын татарча тапшыру мөмкинлеге өчен федераль үзәк белән сөйләшүләр алып бару. Әле монда тапшырыйк дигән сүз түгел, сөйләшүләр алып бару турында сүз бара. Бала имтиханны татарча тапшыра алмый икән, димәк ул фәнне дә татарча укырга теләмәс. Бу әлбәттә аңлашыла, шулай бит, ни өчен әтиен иде аны хупларга тиеш бу эштә. Менә ни рәвешле моңа ирешергә була сезнең фикерегезчә? Моның өчен Россиянең мәгариф турындагы канунын үзгәртергә кирәк. Менә Марат абый әйтте, безнең канунда язылган бары тик төп белемне генә Россия Федерациясында туган телдә алырга мөмкин. Рус булмаган халыкларның телләрендә. Ә 9-11 классларда инде без рус телендә укырга тиеш. Гомумән белем бирү безнең рус телендә бара. Һәм менә соңгы вакытта ишеткәннәрем буенча инде татар мәктәпләрендә шундый прокуратура тарафыннан шундый һөҗүмнәр дә башланган. Һөҗүм түгел, предписание. Ну, ул безнең шәһәр һөҗүм инде. Юк, ул һөҗүм итми, ул предписание. Һәм аларга хәзер әйтәләр инде сез урысча укытырга тиеш диләр. Хәзер татар мәктәпләре кайсы берләре белән сөйләшкән бар, сөйләшеп торабыз бит инде. Алар әйтәләр, без урысча дәреслекләрдә алып керәбез, татарча дәреслекләрдә алып керәбез. Шулай итеп укытабыз балаларны. Ул кисәтү дөрес түгел, чөнки Татарстанның мәгариф законында язылган, Татарстан 11 еллык белемне гарантия бирә дип. Татарстанда укытырга мөмкин. Но безнең федераль законнар белән тәңгәшләнә. Татарстанның мәгариф законы бар, Татарстанның конституциясе бар, ә ул тормышка ашырылмый. Демек, біздің дәулет советы депутатлары мына шушыны бит тұрмышқа ашырырға тиешләр бит. Рекламадан соң дәвам итербез, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Рекламаға китер алдынан біз әлі ике тәләпне генә сөйләшергә өлгердек. Әмма бүгенге студиябездә менә шушы ата-аналар тарафыннан, татар ата-аналар тарафыннан язылған шушы хатның һәр бер тәләбен сөйләшеп чыгу юлларын эзләргә иде. Хөрмәтле җәмәгать, чөнки бер нигә җөмләгә сыйдырырга мөмкин. Безнең татар теле мәктәптә каламы, юкмы? Менә шул. Без бүген, Аркаил әфәнде, без аның чыгу юлларын, шишу юлларын нирәвше калдырырга була. Менә шуның турында сөйләшергә тиешбез. Әйдәгез әле икенче көчәбез. Хәзерге вакытта эшләп килгән татар мәктәпләре, балалар бакчалары, төркемнәре сыйныфларын татар телле белем бирүгә кайтарырга кирәк. Күбесе татар булып саналса да, чынбарлыкта аларда татар телендә сыйфатлы белем тәрбия бирү юк. Бу әлбәттә бөтенесе турында да алай дип әйтеп булмыйдыр, шулай бит. Бөтенесе турында да алай дип әйтеп булмый. Балалар бакчаларында тәрбиячеләр татарча сөйләшергә тырышалар. Әйтик, мәсәлән, безнең үзебезнең бакчада, анда тәрбиячеләр татарча сөйләшәләр. Рус балалары белән дә, татар балалары белән дә, ләкин рус балалары аңламагач аларга русчадан дәшәләр. Күбрәк мин барып кергәндә микән, мин булмаганда да микән, татар төркемендә, әйе. Кайсы бер бакчаларда, татар төркемнәрендә дә русча сөйләшергә тырышалар, яки аларның тәрбиячеләре булмый, татар телен белгән. Андый очраклар да бар. Яки берничә татар телен белмәгән бала була, шулар аркасында тәрбиячеләр балалар белән русча сөйләшә. Менә ни рәвешле бу, ни дәрәҗәдә урынлы таләп, һәм ни рәвешле тормышка ашырырга була? Таләп урынлы, һәм бу таләпнең әле әйтелмәгән сүзләре бар. Монда иң зур безнең проблема бүгенге көндә татар мәктәпләре өчен укытучылар хәзерләнми. 4 ел инде хәзерләнми. Хәзер 10-15 елдан булган мәктәпләрдә рус теленә күлечәкләр, чөнки укытучы юк. Балалар бакчаларында да шул хәл. Мәсәлән, Мәгариф министрлыгы елына 60 тәрбиячы хәзерләүне планлаштыра, ике телле. Ә кирәк 500-не хәзерләргә, бөтен татар баласын татар телендә тәрбияләү өчен. Демәк, кадрлар мәсьәләсен аерым... Кадрлар мәсьәләсе аерым түгел, ул тип мәсьәлә. Мәктәп бит ул бина түгел. Мәктәп ул укытучы. Менә бу кисәтүгенә түгел. Бу татар рәвештә һөҗүм итә дип атала. Ә бездә укытучы хәзерләнми. Моны Татарстан президенты белә, моны Мәгариф министрлыгы белә, моны Казан университеты белә. Казан университеты бөтен татар төркемләрен нә җыюны туктатты. Ихтияҗ юк түгел. Контрольный цифры приемы юк. Бар студентларга бюджет урыннарын Мәскәү билгели. Чөнки югары уку йортлары барсы да Мәскәү кулында. Һәм ул урыннарда ике телле укытучылар хәзерләүгә урын юк. Анда бер группага гына урын бирелгән. Ул бер группа урынны
әлбәттә инде Татарстанның Казан университеты Татарстанның түгел Казан университеты рус тілінә генә бирә. Шуңа күрә бездә иң зур проблема бүгенге көнне ике телле полилингваль укытучылар һәм тәрбиячеләр хәзерләү программасы булдыру, ул программаны Мәскәүнең контрольный цифр приемнарына кертү, югары уку йортларына төшерү, ул программаны тикшереп, мониторинг ясап тору. Ә балалар бакчаларына тәрбиячеләр хәзерләү тулысынча Татарстан хөкүмәте кулында. Ну, Казанның педучилищесендә дә бер группа юк, татар телендә тәрбиячеләр хәзерләү буенча. Ә аларның барысы да татар телен белүчеләр хәзерләнергә тиеш, чөнки алар ике телле. Кирәк булсалар рус телендә дә эшли алалар. Марат абый. Кешеләр әзерләү мәсьәләсе бер яктан якын килеп карарга була. Икенче яктан менә мин көндәлек тормыш күзлегеннән чыгып караганда, әйтик, телгә бәйле таләпне куярга була, ләкин бит әлеңде ул таләпне тормышка ашыру кысаларында тагын әллә күпме факторлар килеп керә. Балалар саны арту, ата-ана инде ахыр чиктә кайда урын бар балалар бакчасында шунда бирегә әзер. Аның инде төркеменә дә карамый, теленә дә карамый. Шулай итеп татар төркемнәре дә безнең гамәлдә инде буталып катнаш төркемнәргә әйләнә. Анда инде чынлыкта тел мәсьәләсе дә калмый. Сезгә шуны әйтәм, киләчәктә татар төркемнәре булмаячак. Сез шуны аңлыйсызмы? Булмаячак. Чөнки 60 кеше Татарстандагы 230 мең бакчага йөрүче балаларга ул бер нәрсә түгел. Бит 10 кешегә бер тәрбиячы кирәк. Арифметика укыгансыз бит инде. Монда бер генә 60 кеше күз генә буяу, 500 кеше хәзерләргә кирәк елда. Ике телене. Бу проблема юк. Алар үзләренең ишеннән хәл иткән. Менә хәзер татар журналистлары университетта түләүсез урыннар юк икән. И бик зур акчалар белән түләп сине укытырга тиеш. Бу аерым мәсьәлә, Кайла әфәнде, әлбәттә. Шуны укытучылар бит биредә, менә әгәр журналист килә, татар теле булмый дип, шушында сөйләшәбез икән, үзебезнең утырган ботакка үзебез шавып утырабыз була. Безгә киресенчә. Бергә исәп тора кирәк. Демократик ил булырга тиеш. Бердән Россия Федерация демократик ил булса, бу проблема Татар телендә башка фән икенче пункт әйтеп тора бит. Татар телле ди. Татар теле турында гына сүз бармый. Татар телле мәктәп. Димәк, бөтен фәннәрдә татар телендә алып барылырга тиеш. Менә татар районнарында татар телендә дәресләр алып барыла. Ә киләчәктә кем алып барачаксың аны? Укытучы бит хәзерләнә. Йола бу, менә алабуга. Хәзерләнә алабуга. Алабуга педагогия институты. Хәзерләнә, Юганда татар группалары, мин бит информация җыйдым. Татар мәктәбенә җибәрелгән укытучы татарча укытачак. Марат, менә безнең хәзер үзенә-үзе киләчәктә чираттагы таләпкә, өченче таләпкә килеп җиттек. Татарстанда милли университет булырга тиеш. Анда полилингваль нигездә фәннәр укыту, милли кадрларны әзерләү эше алып барылырга тиеш. Без инде кадрларны әзерләү. Менә нәкъ шушы кадрлар мәсьәләсе килеп җиттек. Сез ничек уйлыйсыз, Марат абый? Әгәр дә әзерләгән очракта да 500 дидегез сез, кирәк дидегез. Менә шуны әзерләгән очракта да аларга моңа милли университет кирәкме? Бу педучилищеләрдә хәзерләнә. Милли университет. Аларга ихтияҗ булырмысың? Менә әзерләгән очракта. Алар бит ике телле. Алар кирәк булса русча да эшлиләр. Аларның компетенцияләре киңрәк. Сез татарча укыта алган кеше русча укытмый дип уйлыйсыз, что ли? Милли университет турында шулай ук 90-нчы еллардан бирле сүз булды. Аның карары да чыккан иде безнең дәүләт советында. Ләкин бит булганны да бетерделәр. Әле гуманитар институт бар иде. Шуннан да гуманитар институтта мен 10 елдан артык үзем эшләдем, укыттым һәм 90% студентлар анда авыл җирлекләреннән килеп укыйлар, белем алалар иде. Һәм аларның күпчелеге авылларга, районнарга кайтып китә иде. Чит телләр аерым факультет итеп оешкан иде. Һәм әлбәттә без гуманитар институт нигезендә шушы милли университет булыр дигән хыял белән яшәдек ул вакытта. Нәрсә әйтәсем килә? Менә телләр турында закон кабул иттек, аннары аны гамәлгә ашыру кысасында программа кабул иттек, алфавит мәсьәләсе туды, шулай бит. Инде хәзер мәктәптә укыту мәсьәләсе туды. Дөнья күләмендә тел сәясәте өлкәсендәге тәҗрибәгә күз салсак, ничек кенә булмасын, галимнәр ничек кенә әйтеп дәлилләмәсеннәр, килеп тертелгәндә иң хәл иткеч мәсьәлә не хәл итү сәясәтчеләргә калдырыла. Сәясәтчеләр, әлбәттә, карарны телчеләр, галимнәр тел өчен янып яшәгән кешеләр файдасына кабул итмиләр. Менә Россия күләмендә дә бу өлкәдә кабул ителгән законнар шушы
сушы мантықны расылай. Қызғаныш. Сіз өздеріңізден дірмітсізілік яңғырай. Мен бітін елде бұлай демеседім, чүнкі Европа білім компетенцияларын езінде туған тіліні білу, ең зор білім компетенциясы. Туған тілінен имтихан бермеген кішілерге білім турында документ берілмей. Бұ тізілген, қазір тізілген федерал білім стандартларда шул Европа білім компетенцияларын езінде тізілген. Тиганда туган тілілерінің білім компетенциясына шырып қалдырғанлар. Мне мұнда да бет билингвал. Бұл Россия ғана қасайбір. Марат әфенді, билингвал түгіл бе? Полилингвал тұрында сөз бара. Полилингвал, екі тіл тұрында түгіл. Полилингвал деп язылған шылай бет. Әдегіз 5-ші пунктқа көшеге. Бенер ғафу етегіз. Мұна бұл милли университетқа бәйлі көңіл түшінкілігі рухындағы сөйлесу болды деп айттыңыз сіз. Лекин әлгіде баяғы, мына Айнур айтқан 90-шы жылдарда Әлігі гуманитар институтының есте юққа шығуы, Фәнде Сайып Сафиулинаны әр дайым әйтіп сүйләп келеп етінді бүтін трибуналарда деп әйтәуізді. Әм бізді де шығысәптен. Себәпләрі біт барып ошықланмады. Юққа шығаруда өзіміз бірінші Татарстан Республикасы ғайыплі қамәлі тарих мұға шығарып кәтеші. Университетіне ұйыштырып бұлайды. Еркіні уақытында ұйыштырманы, қазір ұйыштыр алармалараны. Но лекин талап итәргә кирәк барыбер. Мин кулышам бу талап белән. Сиясәт ихтияр җитмәй. Менә бу бөтен мәсьәләләрне хәл итүдә сиясәт ихтияр җитмәй. Бөтен нигезләр программалар да булган. Яңгырый башлаган икән инде, димәк, өмид бар дигән сүз, хөрмәтле җәмәгать. Аларга президентыбызга, дәүләт советына да мөрәҗәгать булып яңгырасы безне сүзебез. Әлбәттә, шуның өчен җыелыштык. Аларның җавабын көтәсе килә. Мәктәпләрдә татар телен укытуны камилләштерү хакында. Иске совет системасы буенча укытудан китеп, заманча чит ил дәреслекләре тибында дәреслекләр, методикалар булдыру. Сәлем Мишерикова методикасы бойынша оқытулар бик оңышлы барды. Бұ тәжірибелеріні тұқтатмыша дәуам ету керек дейілген. Әне кіші боларақ, мен бұл дәрісілерге бардым. Мишерикова методикасы бойынша оқытылған дәріске де бардым. Мен сәлем дәшулық негізді оқытылайын де сәлем дәрісілерге бойынша. Ол дәрісілерге барып, ұрыс балаларының бірінші класта енді жүмлелер түзіп ұтырғанларын қорап қойтты. Олар ішілі әлігі методика. Рус балалары турында сөз бармай бит. Татар мәктәпләрінде татар балалары татар тілін ұқырға тиеш, һәм тулысынша. Бізнің татар балалары... Әйдегіз әлі тиеш сөзінен кетігі әлі құрметті жәмәғат. Нері ұшылы мұңа ерішірге бұла, Лениза ханым? Міне... Аларында түшіріп қалдырға ярамай бит бізге, аларында ұқытырға керек. Ұқытушылар мәктәпке ұқытырға қойта. Қалдырмасқа мектепнің күші бар бейт, бір кімді тұғыла алмағаштың мектеп өз ішілі ала бейт мұны. Ресімдеріне ұрыс тілін ұқытыл тұрында сұлалы барабыз екен, мен бұлай бәттірдім. Мәселеге тағын тиренгіре кіріп қарайбыз екен. Бүгінгі күнді ұрыс қан башқа милеттегі отаналар татар тілін сойлап ұқыталар балаларын. Демек бұл ұшыратта қазір әм мектепте, әм жәмғиетте мүхитіні өзгертірге керек. Менің білен еші тұра, енешеде күшімді еші тұрған ұрыс мүлетіне болған күшінің мен татар тіліне құрмет білен қорауын тілейін. Біз бүгін талдерантын деген сөзіні қолланабыз. Талдерантық біт ол түзіп ешеу. Әгер де ол мені әлігі ұрыс мүлетіне болған күші ол, мені құрмет етемді екен. Менің татар тіліме құрмет етсін. Менің құрмет етсін. Нейшін ол есемісі сау болды деген сөздеріні мені әйтуден құрлана. Әйдәуіз ұшынды өзгерді жәмғиетті. Ол уақытта енді мектеплерде татар тілін сойлау мені қалғанда. Көпке жиңілірек барашам. 5-ші пункт білен мен тұлысынша келешем. Бұ тәжірібе деуам етерге дейш, әм масы көлем болырға дейіп санымын. Әдегіз әлі 6-ші пункт білен бұл атырға үлігелі, Айнур әфенді, болыларға, ешісмірлерге татар тілінде қызықлы контент, фильм, мультфильм нартышыру, заманша қызықлы китап, әзбаплар, ойыншықлар, компьютер хәм гаджетлар үшін ойынар, қушымталар бұлдыру үшін жойға салырға керек. Мұннан башқа өсіп келетірған бұңға тіл үйрену қызық болмайшақ дейілген. Міне, мұнда бік дұрыс. Мұнан да заманша қатты, бірінші чиратта тәржіме керек. Сәне башлады енді, шалқ тегіна қызықлы контент бар біздің, ол үйінәлішінің дәуам етіре керек. Міне, бұл тілілер программасы қысаларында да андай проектлар біздің көзіңінде тұрған 20-ші жылға дейкілі ана түрлі ұйышмалар ішіліп келе, һәм дәулет учреждениеларына түгел. Мен тағын шуңа иғтибар етмекші болам, міне тіл оқытуға келгенде қар уақыт бигеректі төрелер методиканы яқшыртырға керек, дәрісліклер керек деп лафыра башлайлар. Мен шақсан өзім 20 жылдан артық шет тілдер оқытам, һәм татар тілін шет ел кішілеріне да оқыту тәжірибем болды. Қытайлыларға да, америкалыларға да, бірде де Америкада да мен методик жақтан бірнеңе проблема
көрмейм. Татар тілін ұқытқанда инглес тіліне бәйлере үште үшленген методикаларын қолланырға бұла. Өзім шақшан 80-ші ыларда ауыл мәттәбінде оқыдым. Инглес тілін үйрендік, бірнінде проблема болмады. Шыңа көре мұнда, мен қаса ұқытшыларға кейінірек мүмкінлік тұларға керек. Кейінірек мүмкінлік еріктілік тұ Бала кіріп отырды. Ихтияж болуда, мотивация болуда. Ниндегіне методика біленен үйретіп болмай. Демек, бұл шырақта баланың көңілінде әлігі татар тілін үйренуге ихтияж тудыру керек. Башқа яғы психология яғы бар айтып кетесім келе. Бізде халықның көбісі тіл үйренуінің ауырлығын білмей. Инде алсақ, русларын олар бітін не білмейлер тілін үйренуінің ауырлығын, чынке олар ғымірінде бір тіл үйренмеген кішілер. Аннарыстан қазан татарларда шулық қал, олар рус тілін үйренгенлер аңсыз вақытта, шуңа көре тіл үйренуінің ерсе. Тіл үйрену бейге ауыр қызмет. Ол бейге ауыр өзі кірмей. Ненде методика біленде кірмей. Сіз тағын ненде, мұна береге шүстелеплерге тағын ненде пункт үстәрейді? Мен бір пункт тәстемес едім. Мұнда бар 6-шы пунктта, анда мультфильмнар ясауғына, ләкен ең әхемиетлісі мультфильмнарны тәржіме айту. Әгер сіз Россиядегі әйләндірі тұрған мультфильмнарны қарасағыз, олар барсы да инглес тілінен тәржіме айтілген. Хәм бүтін елдерде шулай. Құрметлі жемәт, біріде яңғыраған фикірлер, хүйшіксіз ішіттілер, хәм әлігі тәләпләр, тез орада тұрмышқа ашырыла башлар деген тілекте. Сау бұлашабыз, есен емен болығыз.